Қарағанды облысының Теміртау қаласында зорлық көрген 15 жастағы қыздың туыстары күдіктінің қатаң жазалануын сұрайды. Жасөспірімді құрбысының 50 жастағы өгей әкесі зорлаған. Бірақ істің тым баяу жүріп жатқанына олар наразы. Оқиға шілденің 31 күні болған. 15 жастағы Марияны кешқұрым кәмелетке толмаған даяшы құрбысы Теміртаудағы дәмханаға шақырып алады. Бұл кезде кафеде құрбысының өгей әкесі отырған. Қыздар еш күдіксіз жүрген. Кеш бата ер адам тамаға қысын төлейтін ақшам үйде қалыпты. Мен сенен беріп жіберейін деп Марияны алдап үйіне ертіп апарып, сол жерде зәбір көрсеткен. Достаточно знала человека. Таныс адам болған соң сендім, оның үстіне қандай жақсы адам екенін айтып отырды. Такси шақырып бердім, екеуміз үйге келгенде подъезде тоса тұрайын деп едім, ақшаны іздеу керек, пәтерге кіріп тос деді. Кірген соң сыра ішіп алайын, қазір берем деді. Мен креслода тосып отырдым. Кенет шап беріп басымнан 2-3 рет ұрып қолымды қысып алды. Менің шамам жетпеді, арам ойын жүзеге асырды. Ал мен пәтерден қашып шықтым. Мария дереу ағасына хабарласып, полиция бөлімшесінде арыз жазған. Қаршадай қызды қорлаған Шымкент қаласының тұрғыны педофил қашып бара жатқан жерінде ұсталған. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120-шы бабы 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалған. Күдіктіге қатысты қамауға алу бұлтартпау шарасы қабылданды. Қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізілуде. Қыздың туыстары күдікті жеңіл жазамен құтылып кетеме деп алаңдап отыр, себебі түсініксіз жайттар болып жатыр дейді. Она задает непристойные вещи ребенку. Қарындасыма ыңғайсыз сұрақтар қойды. Оны ауру қылып көрсеткісі келді. Психикалық ауруханаға жатқызды. 5 күн жатқанда психолог бірақ рет келген. Анам екеуміз кездесуге барғанда мамандары ондағы балаларды қарындасымды итеріп жұлқылап жатқанын өз көзімізбен көрдік. Ал облыстық балалар психикалық денсаулық орталығы оқушының сот психиатриялық сараптама комиссиясының ұсынысымен жатқанын хабарлады. Алайда кейін анасы үйіне алып кеткен. Нәтижесінде психикалық емді қажет етпейді. Жергілікті емханада психологқа барсын деген анықтама беріліпті. Облыстық прокуратураның мәліметінше анайы сұрақтардың қойылуы заң бұзушылыққа жатпайды, әрі күдіктінің жазасын жеңілдетпейді. Мұндай тәжірибе зорлауға қатысты істерде жәбірленушілердің кейбіріне қолданылады. Бұл жағдайда сарапшылар сондай ұсыныс жасады. Біз жәбірленушілерден қандай бір диагноз іздеп отырған жоқпыз. Оның психикалық жағдайы қандай, соны білуіміз керек. Бұл қорытындысыз істі сотқа бере алмаймыз. Жас өспірімнің туыстары қалай болғанда да күдіктінің қатаң жазалануын сұрап отыр. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағанды облысынан.